Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракату. Бүгінгі сабағымыз мән, мә, әл-маусулатан. Мән, мә, әл-маусулатан. Яғни бұлар исм маусул. Мән деген бұл исм истифам емес. Бұл жерде мә деген харф нафи емес. Бұл екеуі де исм маусул, яғни әл-маусулатан, исм маусул. Қатыстық есімдік. Қатыстық есімдік. Яғни біздегі әлләзи, әлләти сияқты болады екен. Мән, әл-мә сөзі. Мән. Мән деген бұл ақыл есі адамдарға қатысты мән деген. Мә деген қалған нәрселердің бәріне. Яғни ақыл есі емес. Жанды болсын, жансыз болсын, барлық затқа мә қолданылады. Тек қана араб тілінде ерекшелік мән ақыл есі адамдарға қатысты. Ол музаккар болсын, муаннас болсын, әйелтегі, ертегі болсын, мән қолданылады. Және де бұның бір ерекшелігі, бұл жердегі мәннің. Бұл жекеше түрде де, көпше түрде де, екілік түрде де мәнді қолдануға болады. Ол қалай? Яғни біз мына жерде сіздерге мысалдар жазып қойдым. Әрқайсына қарап өтейік. Және де бір мысалды ғана келтірдім. Өйткені сіздерге түсіну үшін жеңіл болу үшін. Яғни сіздерде мүмкін мүлдем басқаша мысалдар келеді. Әрқайсына әртүрлі мысал келтіруге болар еді, бірақ мен бір-ақ мысалды әр түрге алып келдім. Өйткені жаңағы салыстыруға өте жеңіл болады сіздерге. Және де түсінуге де тез түсінуге жақсы болады деп ойлаймын, иншалла. Енді қараңыздар. Мысалы, мына жерде сөйлем бар. Ла әджиду садиқа әлләзи әл'абу мааху. Өзіммен бірге, менімен бірге ойнайтын досты таппадым, таппай жатыр немесе. Ла әджиду садиқа әлләзи әл'абу мааху. Әлләзи ас-садиқ. Яғни біз өзімен бірге ойнайтын досты таппадым деді. Яғни осы жерге ас-садиқ әлләзи деген сөздің орнына біз мәнді алып келе алатынбыз. Яғни ла әджиду мән әл'абу маах. Ойнайтын адамды таппадым, мән кісіні таппадым mesela. Әл'абу мааху. Яғни мына жерде біреу екенін көрсетіп тұрған дамир айт мына жерде. Рабит бар екеуінің ортасында. Мән мааху. Мән деп тұрғанымыз міне. Маахуға қайтатын. Әл'абу мааху. Мән. Бұл жекеше түрде болды. Яғни бұл муфрат болды. Муфрат түрінде. Ла әджиду ас-садиқайни ләзәйни әл'абу маахума. Ас-садиқайни әлләзәйни. Егер бұл жерде садиқатайни болса да, әлләтайни бұл да сондай болады. Әл'абу маахума. Яғни біз оның орнына не алып келеміз? Ла әджиду мән. Әл'абу маахума. Тура сол қайтадан қайтып келді. Садиқайни ау садиқатайни. Музаккар муаннас. Екеуінің орнына да не істейміз? Мәнді алып келдік. Ла әджиду ал-асдиқа әлләзина әл'абу маахум. Ла әджиду ал-асдиқа әлләзина. Достарды өзіммен бірге ойнайтын достарды таппадым. Таппай жатыр немесе. Ла әджиду мән әл'абу маахум. Мына жердегі маахум дегеніміз асдиқа әлләзина. Көпше түрде екен, мәннің көпше түрде екенін білдіріп тұр. Мына жерде маахума дегеніміз бұл, яғни екілік түрде екен, мусанна екенін білдіріп тұр. Мән дегеннің мағынасы, яғни бұл жерде екі адам, мына жерде көп адамдар екен, көпше түрінде екен көрсетіп тұр. Сонымен мән музаккар болсын, муаннас болсын, жекеше түрде, көпше түрде болсын, екілік түрде болсын, барлығына мәнді алып келіп қоюға болады екен. Міне мына мысалдардың бәрінен осыны көрдік. Екінші мәға келеміз. Мә. Әфхамул кәләм әлләзи тақулу. Сіз айтқан сөзді мен түсінемін. Әфхаму. Әл-кәләм әлләзи. Әл-кәләм әлләзи. Сөз. Яғни біз не істедік, оны мә деп алып келеміз. Әфхаму мә тақулуху. Сіз айтқанды түсінемін.
яғни айтқан сөзді. Мә. Тақулуху деген ху, оны бұл жаңағы кәләм екенін, жалғыз бұл музакар түрінде екенін көрсетіп тұр. Ху, дамир айт. Афхамул калиматайни латайни тақулухума. Афхамул калиматайни латайни тақулухума. Афхаму мә тақулухума. Мә, калиматайни, екі сөзді. Екі сөзді деген кезде біз оны мәмен келтірдік. Афхаму мә тақулухума. Тақулухума, хума дегеніміз бұл жаңа калиматайни екенін көрсетіп тұр. Екілік түрде екенін көрсетіп тұр. Ол музакар болсын, муаннас болсын, хума. Одан кейін афхамул калиматаллати. Калиматаллати тақулуха. Мына жердегі хәміз калима екенін көрсетеді. Тақулуха. Яғни тақулуха. Калима. Афхамул калиматиллати тақулуха. Калиматиллати. Сөздерді, бірнеше сөздерді. Сіз айтқан бірнеше сөздерді түсіндім. Оның орнына екеуінің де, егер сөзіміз жекеше түрде болатын болса, муаннас тегінде болатын болса, және де ол көпше түрдегі болатын болса, ақыл есі емес, көпше түрде жанды болсын, жансыз болсын, барлы болатын болса, біз оны не істейді екенбіз? Мәға ауыстырамыз. Афхаму мә тақулуха. Афхаму мә. Мына екеуінде де біз не істейді екенбіз? Мә келеді екен. Бірақ біздің дамиріміз мына жердегі тақулуха хәміз екеуіне де бірде қайта береді. Мысалы, кәлимаға да кәлимат қайта. Яғни муаннас тегіндегі жекеше түрдегі сөзге де қайтады, және де көпше түріне де қайтады екен. Сонымен мән, мә маусулатан, әлләзи, әлләти, әлләзәни, әлләтәни, әлләзина, әлләуәи, әлләи солардың орнына келеді екен. Және де ол сөздердің алдындағы сөздермен де бірге келіп мағынасын ғана алады. Оның қандай түрде тұрғаны, қандай текте тұрғаны, ол мына қосымша бізді байланыстыратын есім сөздермен біледі екенбіз. Және де сөйлемдегі өзінің мысалы, сөйлемде қандай мағына беріп тұр, соған байланысты аударасыздар. Тек қана біз не істейді екенбіз? Өзін алып келеді екенбіз. Мән деген ақыл есіне, мә деген ол жансыз, жанды заттардың барлығына қолдануға қолданыста болады екен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.